Osul bir de dalay adamın kedisinsin, arlasasın, birge jürüsün. Soların bəri este kalay vermeydi. Her gün mertülü menedin adamları, kılıktın adamları. Sonunda aytayın degenim, Orılxan ödü orını bülük. Orılxan este kalan sonunda her vaxt oyğa oralıp, kibir kılıktarı, sözleri sol eski tüsüp oturadı. Vaxt ötkün sayın, sol Orılxan'ın beynesi beni köz aldımdan əldik etmeydi. Orılxan men 10 yıl Jıldız Jurnalda birge istedik. Künde tağırdı kizmetke gelemiz, keşke kaytamız, sonu künü boyu arlatıp durduk, birge bolduk. Ondan kiyin, Kazak Adibeti gazetine o batırda tırma ısıkanda, Kazak Adibeti Jarşı Odağının, sonu bizim Jıldız, üçüncü kabatında, kırgende sol jak kolda, Kazak Adibeti on jak kolda Jıldız. Sonunda özgülsü vaxtında ne bir kol bostağında sol fayede keydet, tağırda sol əngmemi jalga seviretinde. Orılxan'ın əngmesi bitmeydin, köp biletin, kezgilin jadayda söz tavuk bitedin, sözge şişen, aytatın da men şişendigim, tildim bayılığı bu men anama tarttan. Əkemin de koymaydın dedi, əkesin o bökü koy. Sonunda dedi, bökün minez ağır, köp söylemeydin dedi, şişem saldırlap dedi, al oy boy, ağılda erder men gelgende, oy boy, oraş gelgene kılı. Kan kambet akeldi o, sonra bizge berseyişi de eyler oturmalat dedi. Sonra men gelgende sonra bir şaldarı var dedi, sonra şal kelet dedi. Sonra akey ündeme oturat, arar ketisi gelmeye oturat, enge anan aytat, mınan aytat, sonra aytat dedi əbişir akısı. Ey bökoy, mına yestik alında bir döngü jatır. Sonra men atta öttüm be, aynalı öttüm be dedi. Akey ündeme et dedi. Ana oturup oturup. Ay bilmeyim, men sol bömökte aydalıp ötme o deyim deyip bir adından geyin. Tağı da köydün jok deyip. Tağı da kısı oturup oturup, əngmenin kalajalı atırarım bilmeyim. Ay bökoy, dege men sol atta ötme o deyip. Bana əngmen solsa deyip. Bütün avulda adamlar kızıq edin, mire deri deyip. Ol ende solu Orılxan, yen men jer deyip, əngmeler ciklini yazıp, sonu sonu körsetti. Talay adamların kalıqtarınız közbe körgündeyi vaytetindir. Orılxan endi ülken yazışı, ol endi bükül Kazakstan'a atı belgeli boldı. Ol kende Orılxan'ın atağı sonu zor boldı. Kegi talantlı yazışlar Orılxan'a yeliktirip yazatın, yeliktirip yazatındı. Ota Orılxan'ın stilini ıksağısı gelip, Orılxan sonu olarak pır tuttu dörüne. Orılxan'ın kezinde atağı yeri boldı. Kazakta kartonu silgin aldı, memlekte silgin aldı. Sondan кейін өзін жалпы Орылхан өзін білді, өзінің бағасын білді, өзінің қандай жазушы екенін білді, өзінің кербез тойтын кішкен тәкаппарлығы да барды. Ал өзін деген адамы сондай кішіпейіл, әділ қой, осы шеп көрмейтін күлдіретінді. Орылхан енді осы өмірде тындырғаны көп әттен бар айыбы, бар өкінішісі, айып емес, өкінішісі ерте кетті өмірден. Әйсі талай шығармалар тудырушы, алғары ғымырында енді сол 20 жатын ішінде қаншы артында мұра қалдырды. Біз Жұлдыз журналында 70-80 жылдай бір кеттіктің бұл, сонда бізде бір 30-дан жарасқан жігіттер болды, бәрі қадақтың белгілі талантты жігіттері солар. Орылхан, одан Кәрібай Ахметбеков, одан кейін Қажғали Мұхамедқалиев. Одан кейін Сағат Әшімбаев Орылханның көрші болып тұрды бір үйде. Одан кейін Жарасқан Әбдірәшев, Шөнішбай Сариев, Баққожа Мұқаев, осылардың бәрі бір Шерхан ағамыз сол батырдатырым, осындай бір талантты жігіттердің басын қосып Жұлдызда істеттік. Содан кейін Жұлдыз ол кезде тираж өте жоғары болды. Одақтағы журналдардың ең көп тарайтын журналдардың біріне саналды. 120 тиражға дейін барды. Ондай енді Орта Азия Қазақстанда ондай тираж шығатын журналдар жоқ болатынды. Орылхан енді айта берсе әңгіме көп, қарым қатынасы сосын өлгі үшізілген жоқ. Біз әгі бір топ жазушы неге баратын болдық? Турцияға, Мағжан Жұмабаевтың юбилейіне байланысты Турцияға. Соның делегацияны Орылхан басқаратын болды. Сонда мені коридорда тұрғанда Орылханға әділдейм, Орылхан мен ана
Мен деп бар ки, мен сизмиз сылып калмайсың, сен делегацияны башсың го деп. Энди мен мен турганда сен калмай калмайсың го деп сүйдейтин деп. Тагдырдын жазуушар осы орнуна бир күн айтат, мен энди Турцияга барбайтын болдум. Индияга барам. Менде 3-4 жазуушу сол Индияны көргүм келет, Тадж Махал тагы деп. Сол орохан сол неге Индияга кетти. Келди артта сол жерге хабар келди. Сол орохан табытын мен өзү неден Самөлөттөн алып чык жинага. Содан жерлерин басаяңды бирге жүрдүм. Бар жүр топ көп топ менен бирге. Олай болот деп ким ойлоган? Эгер ойлоймун биздин пендемиз го, оган бармай биздин бирге Турция кетсе мүмкүн аман калар ме еді. Ол кеги жигиттер айтат, сонда бирге болгон 2-3 жигит болгон. Кешке кыдырып келдик, Тадж Махалды көрдүк дейт, эсик алдында әңгімелесіп отырдык дейт. Сонун әркім бөлмөсүнө кетти, таңертең сол оор экен кешигип атып тамакка келген жок. Содан келип бул мазасызданып, ана нени койногунун администрация әкімшілігін айттың, ана кишкиси үлкен чыкпай атыр деп. Сол бөлмөнүн эсигин бузуп кирсе, Оралхан жанагы сап жаткан күйүндө сол жерге аурап түшүп, солда жатыр экен дейди. Сонда бир бирок мына айырмашылык жанагы. Айырышты өлүм энди кайтабыз энди амал жок. Айман кандай эди жары? Айман мен эди өтө катты жактарлатты, көзүм өлдүрүп, Оралханды барышы балаша күтүп бапта деди. Көп эмгек сиңир Оралхан. Жазууна жагдай жасады. Сонда өзү мейрманды, сондай бир жакшы әйел еді. Мен енді ана арда жөнде басы біле қоймаймын. Енді айман мен қаттарластық. Сол Оралхан жөнде айтар әңгіме осы.